Қайырлы таң. Қайырлы таң, қымбатты оқырмандар. Астанадан, басқаладан бәріңізге жалынды сәлем. Амансыздар ма, барсыздар ма, күндеріңіз қалай өтіп жатыр? Егер де қиналыспен, кішкене ауырыңқырап, шаршап жүрсеңіздер, күнделікті бір айлық марафон бастадым. Бұл марафон 7 тамызға дейін жалғасатын болады. Бұл марафонның негізгі мақсаты, даусым жақсы естіліп тұрса, плюс қоя салыңыздар. Бұл марафонның негізгі мақсаты, әсіресе мен сияқты 40-қа келген тәтелерді ояту, тұрғызу. Себебі, мына 35-тен кейін білесіздер, түрлі гормондар адамның бойындағы, тіпті бетімізден де белгілі, что уже беттегі глаурионка, тағы басқа жақсы заттар түзілмейді екен. Сол секілді адамның да өмір сүруге деген құлшынысы, өмір сүруге деген қандай да бір өзінің бір жігері, күш жігері де мұқалып қалады екен. Себебі біз адамдардан алданамыз, жаңағындай бизнес жасап, талай рет бетпен жерге құлаймыз, ақшаларымызды біреулер алып кетіп жатады, немесе тағы қандай да бір мелкий болса да, бір қандай да бір неприятности адамды жаңағындай құлата береді екен. Жігерін мұқалтып, жаңағындай күшін азайтып, сонымен мен сияқты 40-қа келген тәтелер бітті бәтима бір күні жаңағындай күш жоқ. Тұруға да күш жоқ, келуге де күш жоқ. Көбісі маған айтады, сен неге адамдарды бизнесқа тәрбиелейсің, сен неге адамдарға ақша тап дейсің, бай бол дейсің. Ол әйелдердің мүмкін өзінің үйінде пердесін іліп, пирогын пісіріп, үйде отыру керек шығар. Неменеге сонша жанталастырып қойдың әйелдерді дейді. Жандарым, әйел адам ол бизнесқа жаралмаған негізі, егер по сути ішін ақтарып қарасаң. Мысалы, менің өзімнің бүкіл жақсап жүрген нәрселерімнің барлығы, мен шығармашылықтың адамымын. Мен мысалы өзім қазір налог қанша төлейміз, қандай бір ақша тауып жатырмыз, мен онша білмеймін. Мен сестренкам, бухгалтерім, сестренкам, продюсерім, мен сестренкам осы 5 жылдың ішінде барлық нәрселермен жасайды. Ал мен өзім шығармашылығымды, бүкіл шығармашылығыма посттарды қалай жазам, кітапқа не жазам, сондай нәрсемен айналсам, сонда қарап тұрсаң, адам мен жан таласып, басы байлы бизнесқа кетіп қалған ештеңкем жоқ. Сондықтан адам деген өзінің хоббиі, өзінің жүрегіне жасаған нәрсесін істеу керек. Ал және жан таласудың өзі, ол бала бағу, ол тіпті сол пердені жуудың өзіне де күш керек. Ол сол үйде күйеумен әңгімелесудің өзіне де күш керек. Адам күші жоқ кезде адам ешкімді жақтырмай тұрады. Ол күш деген психологиялық күш. Адамға сенің қасыңда сөйлеген біреудің даже сөзінің өзі, даже сөйлемей, просто сенің кетіп бастан коллегаң, просто сенің кетіп бастан абысының, просто өзімен өзі өмір сүріп жүрген енеңнің өзі саған өмір сүру үшін, ол кісімен жақсылап әңгіме айту үшін, немесе ол кісіні просто принимать ету үшін психологиялық күш керек. Ал психологиялық күш, мына рухани күш қай кезде пайда болады адамға? Адам еңбектенген кезде, адам өскен кезде. Біз, мен бірінші күнде айтқам, біз жатықпасақ, бізде пролежный мозга болады. Бізде кәдімгідей шаршау, бізде кәдімгідей бір не болып қалады. Сондықтан мен сіздерге көп бүгін лекция айтпаймын, бүгін бәрін практика айтамын. Мен сіздерге кеше қолдарыңызға қағаз бен қалам және сіріңке алып шығыңыздар дегім. Егер де бүгін алып шығуға ұмытып кеткен болсаңыздар, ертең міндетті түрде алып шығыңыздар. Дәл қазір осы менің көмегіммен осы жерде тұрып, жаңағыдай өздеріңіздің бойыңыздағы жаман қасиеттерді жазыңыздар. Мысалы, жалқаулық, өсек, өтірік бойыңызда болсын, өміріңізде болсын. Мысалы, өзіңіздің айналаңызда ол нәрсе болсын. Мысалы, измена, жаманшылық, негатив, өсек. Ол тіпті өзіңіз айтудың, мен кеше соны жазсам, мен айтады, мен вообще өсек айтпайтын әйелмін деп бір қыз дәрекке жазыпты. Мен сонда неменеге оны жазуым керек? Мен айтам, мүмкін сіздің айналаңызда бар. Мені біреу өсектеді, там, мені біреу бірдеңке, мені біреу изменять етіп жатыр, маған біреу бірдеңке жаманшылық. Әйтеуір сіздің айналаңызда, өміріңізде болған жаманшылықты, сіздің жүрегіңізге қатты әсер ететін жаманшылықты қағазға теріп жазыңыз. Жазыңыз да, содан кейін мынандай далада жел соғып тұр, мысалы бізде Нұрсұлтанда, өртеп кішкентай ғана қағазға өртеп ұшырып жіберсеңіз болады күлін, немесе мусорға тастасаңыз. Ол кішкентай ғана қағазда онша күл де болмайды, өзінен өзі өртеніп кетеді. Егер оны сіз үйде жасап жатсаңыз, онда унитазға, унитаздың үстіне өртеңіз да бір жеткізіп суын ағызып тастаңыз, все супер керемет нәрсе сол кезде болады. Әсем, маған музыка бересің ба? Телеграмыңнан музыка. Ал енді бүгінгі жаттығуларымызды бастайық. Бүгінгі сіздерге психологиялық тапсырмалар, жаттығулар. Телеграм.
Телеграмнан ана. Мен музыка тыңдаймын. Не қайта қаралай деген. Мен қайта. Кешірім сұраймын. Дайындала беріңіздер, жүректеріңізді, көңілдеріңізді, тіпті шаштарыңыздың түбінің өзін. Ал адам өзі көңілдегі бір қандай да бір қасиеттермен емдеп алады екен. Мына маған көбісі айтады да, армандап, қиялдап жүресің деп. Адам армандаған кезде оның бойынан шынымен серотонин, тағы да басқа мықты гормондар оянатын болады, түзілетін болады. Сондықтан армандау керек, алға қарай ұмтылу керек. Мен кеше де айттым, адам қазіргі жағдайда, қазіргі мынандай адам жаппай ауырып жатқан кезде, шынымен бізде қаншама жан-жағымызда қиындықтар болып жатқан кезде, әсіресе осындай кезде өзіңді өзің оятуың керек. Әсіресе осындай кезде құламау керек, себебі негатив ол басып кетеді. Мен ойлаймын, бізде жер планетасында қазір мына ақ пен қара жаңағы жақсылық пен жамандық таласып жатқан секілді. Еркек пен әйелдің энергиясы таласып жатқан секілді. Қатты әйелдер таяқ жеп кетті, әйелдерді тіпті өлтіріп жатқан, өзінің үйіндегі туған әйелін өлтіріп жатқан историялар өте көп. Кәдімгідей бір ақ пен қара екі жақ бір таласып жатқан секілді. Сондықтан тура осындай кезде сол қара нәрсеге, сол шайтанға жеңіліп кетпей, өзіңізді оятып, тұрғызып, сілкініп, енді өлгеннің артынан өлмек жоқ. Қанша адамдар күнде бір некролог болып кетті парақшамыздың бәрі. Соған өзіңізді алам, өмір бере көр маған. Мысалы, менің әкем 16 жасында өліп қалды. Артынан өліп қалған жоқпыз ғой. Өстік, 4 бала, мамам, әйтеуір өмірімізді, тіршілігімізді сүріп жатырмыз. Кәдімгідей тіршілікті адам ары қарай қолдану керек. Ойбай, өлдік бәріміз, қиналдық. Мен бұны айтып жатқан кезде, мен деген біреудің ауруына немесе біреудің қайғысына ортақтаспай, ойбай, менде жоқ деп қуаныштан айтып жатқан жоқпын. Керісінше батып кетпеу керек сол қазаға. Сол жамандыққа, тіпті ол сіздің жақыныңыз болса да, адам өзін күнделікті, жаңа күн туа ма, адам қайтадан туылу керек, қайтадан өзін көтеру керек. Себебі біздің балаларымыз бар. Біздің балаларымыз бар. Бағана айттым ғой, бізде 35 жастан кейін күш жігер, қандай да бір энергия басылып қалады. Бізге соны өзімізге көтеру керек. Ары қарай өмір әлі, қараңыздаршы, әлі қанша өмір бар. Ал ондай болса кеттік. Кешегі бірінші чистка, жатырды тазалау техникасын айтамын. Кеше мен жатырды тазалауда бір нәрсені айтпай қалыппын деп бүгін айтайын іште бермін. Жарайды, онда қоспай ақ. Жатырды тазалауда мына адам әйелдің энергиясына шынымен ештеңке жетпейді. Әйелдің жатырында бүкіл ақпарат, бүкіл энергия жатады. Сондықтан қазір кешегінені тағы бір рет жасаймыз. Өзіңіздің өміріңіздегі бүкіл қарым-қатынаста болған ер азаматтардың барлығын, күнделікті біреуін, егер көп болса, егер жоқ болса, сол бүкіл жамандықты алып тастап, өзіңіздің бойыңыздан шығарып тастап, әсіресе мына қарайсыздар, осы бір ай өздеріңіз осыны жасағаннан кейін ажырасқан қыздарда, күйеуге шыға алмай жүрген бойдақ қыздарда прям фук күйеуге шығып кетесіздер. Білмеймін, бүкіл қазақты ұзататын шығармын, бірақ сондай бұл техниканың өзінің жаңағы, мен қанша жерде қыздармен жасап жүрмін, қанша қыздарға айтып жүрмін, прям мына адамның жатыры тазаланғанда, энергетикалық түрде тазаланған кезде ең бірінші адамға кездесетін ол жаңағы ер азамат кездесіп күйеуге шығып кетеді. Сол күнге жетейік, бірақ қыздар, бірінші жігітке кездесті екен деп шап беріп күйеуге шығып қалмаңыздар. Өздеріңіздің ханзадаларыңызды, өздеріңіздің батырларыңызды, өзіңіздің шахзадаңызды, әйтеуір кім өзіңізге арналған жігітті табыңыз. Ол үшін де міне психологиялық, рухани күш керек адамға. Адам жаңағындай адаспай табуына, адаспай өмір сүруіне қаншама осындай ізденпаздық керек. Ал бірінші, енді қазір самый главный тазаланып алсаңыздар қыздар, адамның өміріне жақсы адамдар да, жақсы энергия да, көп ақшалар да барлығы келе беретін болады. Денсаулық та, байлық та. Ал ондай болса кешегідей жақсылап тұрып демаламыз. Бойыңызда өзіңіздің кетіре алмай жүрген, кейде бір қыздар маған хат жазады. 5 жыл болды, 3 жыл болды бір жігітпен жүрем, бірақ маған үйленейік деп айтпайды, қасымнан қалмайды, не мені жібермейді, немесе жанда біреулер әйелі бар жігіттермен жүреді. Бұл тоже дұрыс емес нәрсе. Менің көңіліме енді ол не атау, что мен замужний әйел болғаннан кейін емес, вообще ол деген жеті ұрпағыңа дейін кететін бір қандай да бір қара ниет, бір қарғыстан жаратылған сондай энергия. Ол мысалы, сен біреудің күйеу әйелі бар еркекпен жүріп жүрсең, бір жерде бір әйел отыр, сен туралы жаман ой ойлап, бір жерде бір әйел сені қарғап отыр,
ол бір жақсылық емес қой, мысалы сен өліп қалсаң екен деп қарғайды. Бұл один к одному. Ешқандай бір әйел қандай ол ақ ниетті, ол қандай супер-пупер керемет там мамасита болса да, ол деген үйінде отырып, осы адамның көзі құрыс екен, осы адам менің өмірімде жоқ болса екен деп тілеп отыр. Бес уақыт намазында болсын, өзі болсын екі. Сондықтан сіздің өміріңіз, мысалы ол 20-дағы қыз болсын, 25-те қыз болсын, сіздің өміріңіз жаманшылықпен басталып жатыр. Қара ниеттің энергиясымен басталып жатыр. Ол нәрсе жеті ұрпаққа дейін кететін қарғыс. Сондықтан ол нәрсені тазалаудың өзінің күші қандай, ол адам полностью трансформация сознания болу керек. Тазаланады бірақ. Ойбай, мен болды енді жеті ұрпағыма кетті екен деп страдать етудің керегі жоқ. Алла мейірімді. Адам өзінің күнәсін түсінген кезде, мә, мен осыны істедім ау, болды енді мен бұдан кейін жасамаймын десе, тек бұдан кейін жасамау керек. Мысалы, бүгін бір күйеу бір еркекпен жүріп, ертесінде кешірім сұрай салып, оның арғы күні тағы біреу шықса, о, деп онымен шауып кетсең, это уже ол еще хуже, иә. Одан да сен мысалы кешір, Алла болды десең, Алла сенің жолыңды ашады. Алла сондай мейірімді. Ол барлық адамдарды солай жақсы көреді. Ол сенің бұрынғы істеген, біз өзіміз кешіре алмай жатамыз. Баяғы 20 жастағы, баяғы 25 жастағы, баяғы қазіргінің өзін. Вот сен просто бүгін шешім қабылдадың ба? Болды. Бүгіннен бастап мен бұл күнәні істемеймін дедің ба? Болды. Құдай сенімен, Алла сенімен бірге. Ал ондай болса, қымбатты қыз-келіншектер, кәдімгідей енді жігіттерге де айтатыным, жігіттер, сіздерге жүректі тазалау керек. Кеше бір жігіттер маған хат жазыпты, ер адамдар, неге бізге айтпайсың, біздің жатырымыз жоқ деген секілді. Ер адамдарда жүректе және мида. Мида қандай болады? Мида көбінесе мида ақша болады, жүректе ер адамдарда енді екіге бөлінеді энергия. Жүректе махаббат, қатынас, анау мынау сондай баламен қатынас, әйелмен қатынас, ата-анасымен қатынас. Кәдімгідей өзіңізді тура солай дедіңіз да, мысалы ер адамдар былай істейді. Вдох. Мен жүрегіңіз тұр ғой, жүрегіңізге прям қолыңызда, қолыңызбен бірге жүректегі бүкіл, енді ер адамдар өте көп емес бізде, сондықтан бір ақ рет түсіндірейін, олар тез ақ түсініп алады. Бізде әйелдер ғой, қатын қағысы істейді, қалғанын ертең істейді деген. Кәдімгі ер адамдар жүрегіңіздегі, миыңыздағы, прям түсіріп тастаңыз, миыңыздағы, басыңыздағы, біреу қарыз алып бермей жүр ма, вообще алып лақтырып тастаңыз, болды, ол қарыз берілмейді. Все, подарите вселенныйға, кеңістікке қарыз деген нәрсе вообще ол адамның өзінің жолын бөгейді. Алған адамның да, берген адамның да, әсіресе алған адам бермей қойса, сіздің 100 мыңдарыңызды, миллиондарыңызды, ол сіздің жолыңызды прям мынандай крест-накрест бөгейді. Потому что сіз күні түні сол ақшаны ойлайсыз. Менің 100 мың теңгемді таңертең тұрып алған, кешке сөйтіп ойлайсыз да, сосын ол деген сізден келе жатқан энергияның жолын жабады. Мысалы, мен талай қарызымды кешіріп тастадым. Менің осы неге отырғанда адамдар миллиондаған шығар, талай қарызымды прям беріп тастадым, орнына миллиондап келеді. Ну, өте қиын әрине, өте қиын. Сен тапқан ақшаңды біреу адал еңбегіңді алмаған, бірақ қарызды кешіре салған еді. Просто сен оны ала алмайсың да. Ол беретін адам береді. Ал бермейтін адам телефонын өшіріп қашып жүр ма, өшіріп ма, все, қош бол сәулем. Одан прям тура қазір прям миыңдағы, мына ер азаматтар, прям миыңдағы прям былай ұста да міне. Вдох. Ақша туралы, бизнес туралы, қандай да бір қорқыныш, қиындық, жамандық, бүкіл жаңағы жалқаулық, сасық ой, мен өліп қалам, мен жаман болып қалам, менде ақша болмай қалады, мен деген неудачникпін, бірдеңке бәрін алып прям суф. Мен сендерге суфты жасайын, балаларыма, кішкентай балаларыма солай ауырған кезде суф деп үйреніп қалған. Сөйтіп прям мына алаңыз да, вдох. Жүрегіңізде әйелдерге деген қорқыныш, жандағы кедергі, жек көру, қандай да бір жүрегіңізге қарым қатынас, кешіре алмау, қара ниет, қандай нәрсе бар, алып тастаңыз, фух деп. Ал енді мен өзімнің қыз келіншектеріме жасаймын. Күйеулеріңізге де үйретсеңіздер болады, күйеулеріңізді тұрғызып алып таңертең жасатсаңыздар болады. Еркек адамдарда результат мощный болады. Еркек адамның миы негізі көп нәрсеге сенбейді. Ал егер де ол тұрып осыны жасаса, ол өміріндегі бүкіл кедергіні алып тастайды, бүкіл. Еркек адамдардың мына самопознание мен саморазвитие мен еркек айналысыншы, сіздің ана жасап жүрген нәрсеңізден мың есе артық жасайды. Қазақта да сөз бар ғой, әйелдің тапқаны босағада, еркектің тапқаны төрге шығады деп. Так что еркектің жасағаны, он прям себе анандай фук космосқа жол жасап алады ғой. Себебі ол олардың, ну, у них все по-разному. Оны қазір сөйлеп айтып тұру көп уақытта. Ондай болса жатырдың техникасын жасаймыз. Бізде бүгін чистка. Вдох. Выдох. Сүреміз. Кеше мен айтқам, жатыр әйелдің міне мына жерде.
мына домалақтың ішінде сіздердің жатыр. Енді осының ішінен көзіңізді жұмып, бүкіл жаңа кеше жатырдың қалай орналасқанын айтқан болатынмын. Қуыс тесігіндегі бүкіл қалған ақпарат, информация, бүкіл ненависть, жек көру, жамандық бәрін бір как клубоққа мынандай қап-қара домалаққа жинаңыз, ойша, мысленно. Бүкіл денеңізден, құлағыңыздан, аузыңыздан, тіліңізден бүкіл бүкіл негативті сол адамға деген жек көру, жүрегіңіз, бауырыңыз бәрін шығарыңыз, мына жерге қойыңыз и прям туып тастаңыз. Туатын тесікті білесіздер ғой, сол жақтан прям туып тастаңыз. Ал екінші рет кеп, вдох, выдох. Ойша, бүкіл денеңіздегі бүкіл құрт құмырсқа деп бір андай жиіркенетін зат сияқты ойлаңыз. Прям андай денеңізде бір құрт бірдеңке жыбырласа жиіркеніп кетесіз ғой, сол секілді бойыңыздағы ол құрт. Сіздің ол жігітке деген қандай да бір негатив, ол жігітке деген жек көру, қандай да бір нәрсе, ол құрт. Прям жыбыр-жыбыр-жыбыр еткізіп, прям жиіркенішті қылдырып бүйтіп мына жаққа бүйтіп жинаңыз да, вот как будто осы шығып кетсе екен менен деп прям бір какой то бір жыбыр-жыбыр-жыбыр бір бит, құрт, который денеңнен фу деп прям фу деп шығарып тастаңыз. Болды, тағы да вдох, выдох. Тағы да бүкіл миыңыздағы, ойыңыздағы, санаңыздағы оған деген жек көру, оған деген ашу, ыза, өкпе, өмір бақи сақталған нәрселер, прям жатырыңыздың қуыс-қуысының бәрін қараңыз. Прям қолыңызбен соны как будто бір ана қойдың боғын жинаған кезде 40 қабаттың ішінен жинайсыз ғой, прям солай миыңызбен жинаңыз. Қалған остатық, қандай да бір өміріңіздегі қиындық әкелген сонымен ойлар шығарып тастаңыз. Супер, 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 молодцы, девочки, менің қыздарым алтын. Осыны бір ай жасасаңыздар, қыздар, өмірлеріңізде феноменальный өзгерістер болады. Феноменальный. Адам өзі ғажайып. Мен неге ғажайып, ғажайып, ғажайып деп айтам? Кәдімгідей адамның өмірінде бір сондай бір ерекше қасиеттер, ерекше нәрселер болады. Енді бүгін мен сіздерге айтарым, Әсем, Әсем мені тыңдамай тұр, мен ана ағашты барып сіздерге көрсетем. Үйдің жанындағы кез келген өсімдікке растение дает, камень забирает деп психологтар жаңағы зерттеген адамдар айтады. Иә, адамдар неге үйлерінен байлар мраморды, қандай да бір тастарды, мынандай қолымыздағы асыл тасталды, бриллианттарды таққымыз келеді? Себебі камень забирает негатив, а растение дает позитив. Осы қазір ана жерде мына белая береза ма, қандай бір ағаш тұр, береза емес, емен ғой деймін, қарағай ма, соның қасына барып мен істеген кезде, құшақтаған кезде прям шын ниетіңізбен өзіңізге жаңалық сұраңыз, өзіңізге тіршілік сұраңыз. Өсімдік деген тіршілік. Адам тіршілігі азайған кезде мынандай бизнесқа идея жоқ болып қалады, не істерін білмей қалады, ақша таба алмай қалады. В общем, тіршілігі бітіп, ақшасы азаяды. Өмірге деген тіршілік деген ол су, ауа, воздух. Мына өсімдікке қазір су, ауа келіп жатыр. Біздің тіршілікке ақша, нәр, тамақ, любой біздің адамның тіршілігі өте көп. Сондықтан ия аллам маған тіршілік бере көр деп міне былай істеңіздер. Менің студия үстімдегі костюмды жарнамалап қояйын. Құралай ханым шоу-румда осындай костюмдардың қызыл, жасыл, көк, неше түрлі цветтері бар. Велюрдан тігілген таза қомбарқыт деуші еді апам баяғыда, өзіме қатты ұнап тұр. Өстіп ағашқа енді біреу қастарыңызда болса жасамай ақ қойыңыздар, мынау вообще қуып кетті деп көршілеріңіз күліп жүрер. Егер жаңағыдай қазір осыдан кейін егер сол лап қалса техника, мен қазір прямой эфирді сақтағаннан кейін прям ағаштан энергия алыңыз, күш алыңыз, тіршілік алыңыз. Иә, ал енді мен көп сөйлеп кеттім. Бата қыздар, мен кеше айтқан болатынмын, қыздар, жігіттер, осы мені тыңдап отыратын бүкіл мұсылман, мені мұсылмандар тыңдайды ғой, кеше өзбектер, қырғыздар, моңғолиядан тыңдап жатыр, бәрі ренжіп жатыр, неге сен қазақ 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 дейсің, жүрегім менің қазақ деп соғады. Мен енді осы орта азиядағы барлық халықтарды, бәріміз мұсылмандар, көріп отқан тыңдап отқандардың бәрін бірге қосып айтайын. Алла тағала, адамдар көп жиналып тілеген кезде тілек қабыл болады дейді. Қазір біз мынандай аумалы төкпелі заманда тұрмыз. 90-шы жылдардағы перестройка, 90-шы жылдардағы қандай да бір кризис бізге ақырындап сол келе жатқан секілді. Өзім енді қорқытқым келмейді сіздерге, бірақ қазір бізде заман өзгеріп жатыр. Осы заманда біз өзіміз жаңағындай ағаш секілді, ісімізде мықты стержен, қандай ішімізде бір күшті нәрсе болса, аштан өлмейсіздер.
банкрот болмайсыздар, тіршілігіңіз жүре береді. Сол тіршілікті, сіз тіпті мен баған айттым ғой, әйелдер ол жаңағындай, неге сен жалмаңдатып қойдың, әйелдер таң атпастан жалмаңдатып қойдың, ақша-ақша деп дейді. Күйеуіңіздің тілегін тілейсіз. Әйел үйде стержені мықты болса, мына емен ағаш секілді қатып отсаң, күйеу ешқайда кетпейді. Измена деген өміріңнен жоқ болады, потому что сен әлсіз болып қалғанда. Орыстар айтады ғой, мужчина уходит к любовнице, не мужчина не уходит к любовнице, мужчина уходит от жены дейді. Бірінші әйелінен кетеді, содан кейін барып любовницаға барады дейді. Ана любовницаға кетіп қалды, ойбай мен тастап кетті деген, бірінші ол сенен кетіп қалған уже. Сондықтан сен мықты, мынандай тамырың тереңге жайылған, кәдімгідей тіршіліктің иесі, өмір сүрем деген мықты адам болсаң, саған мықты күйеу де келеді, саған мықты күйеу бала, ене, туысқан, келін, потому что бәрі әйелден. Бәрі әйелдің энергетикасынан. Мен ертең обруч энергии туралы айтатын болам. Бүгін енді уақыт осы болды. Көп сөйлеп мазаларыңызды алмайын. Өмірде әлі жасайтын бүгін күнделікті нәрселеріңіз өте көп. Ана нелеріңізді жасап жүрейік. Аффирмацияларымызды ұмытып бар жатырмын. Ал қолымызды былай көтеріңіз. Мен баймын. Мен бармын. Мен бақыттымын. Менде бәрі бар. Мен бармын деген сөзді көп айту керек, әсіресе ауырып жатқан адамдар. Потому что мен жоқ болып қалуым мүмкін, ауырып өліп қалсам, я. Сол үшін мен бармын деген, я есть, мен боламын, мен 8 миллиард жерде адамға мен бармын деп айғайлайсың да Құдайға. Мен бар болғым келеді, мен өмір сүргім келеді. Я хочу жить, я хочу любить, я хочу творить. Вообще, я хочу родить. Не айтқың келеді, туғың келе ме бала? Күнделікті. Мен бармын, мен я хочу родить, я хочу жить, я хочу вообще. Андай өзіңіздің нелеріңді, хотелкаларыңды прямо айту керек. Қыздар, мен бұны бар ғой, кітаптан оқи салған дүнием емес. Мен деген 20 жылдан асты осы нәрсені айтып, өмірімде жасап, и өмірімде соған нәтиже алған адаммын. Сондықтан мен ана бір орыс оқи салып, сізге шауып келген, немесе ана бірден кітаптан оқи салып шауып келген адам емеспін. Қошманбетте мен осын жасайтынмын. Бүкіл Қошманбет вообще мені ол кезде көрсетпей жасайтынмын. Есіктің алдына аулаға шығып, жаңа семинарларға барып кеп, кітапты оқып алып, ешкімге көрсетпей балконда ақ жасайтынмын, мысалы, потому что таңертең бала жылап атады, постоянно беременная, то кормящая, үйдің ішінде ақ отырып жасайтынмын, шығып жүрмес үшін. Ана кеше біреу жазып қойыпты, қыздар далаға шапқылады, не істеп жүрсің. Қыздар, мен бұны өзімнің нәтижемде көргем, өмірімнен көрттім, и мен бұдан кейін қандай нәтижелер болатынын білемін. Мен каждый раз өсіп жатырмын. Так что если вы со мной, все, кеттік к звездам, к любви, к счастью, бақытқа, байлыққа, все, давайте кеттік. Басқа өмір жоқ. Соны қабылдау керек, соны жүрекпен жақсы көру керек. Ал ондай болса, жаңа тілекті айтып атқан болатынмын. Аллам, жаратушы Аллам, бізге өзіңнің тіршілігіңді бере көр, жақсы өміріңді бере көр, ғажап өміріңді бере көр. Осы жерде мен тыңдап отырған барша қыздардың маңдайынан сипап, ер азаматтардың Аллам басына бақ беріп, абырой, атақ беріп, әйелдерге әйел бақытын, еркектерге еркектік, азаматтық бақытты бұйырта көр, абырой, атақты бұйырта көр. Я Алла Тағалам, үй сұрағандарға үй бере көр, ұл сұрағандарға ұл бере көр, қыз сұрағандарға қыз бере көр. Осы жерде отырған бөпе аңсап жүргендерге менің бір энергиям жоғысты болып егіз бере көр. Алла Тағалам, үйлі күйлі бай қуатты қыла көр. Я Алла, мына елімізді аман, жұртымызды тыныш, бауырымызды бүтін ете көр. Алла Тағалам, біздің мына осы Астананың ортасында, орталығында тұрып, ел басқарар азаматтардың жүректеріне имандылық құйып, тура жолға сала көр. Біздің елімізден жемқорлықты, ұрлық, қарлық, жамандықты, негативті алып тастай көр. Бізге әлсіз басшыларды алып тастап, әлді, адалынан сүт емген, иманды, халқын сүйетін мықты басшыларды келе көр. Бізге жақсы лидер бере көр. Біздің басымыздан сипайтын, әйелдерді жылатпайтын, балаларды сұратпайтын, ауырсақ бізге емдейтін, қорғайтын мықты асқар таудай азаматтарды бере көр Аллам. Я Алла Тағалам, қазақ әйелінің, осы жерде отырған мұсылман әйелінің тілегін бере көр Аллам. Сен шеберсің Алла Тағалам, біздің қазақ халқын, Қазақстанды сақтай көр, жер планетамызды аман сақтай көр, өсіре көр, өндіре көр. Біз өмір сүргіміз келеді. Өмір деп міне таңертең оянып сенен тілек тілеп тұрмыз. Әумин, Аллаху Акбар. Ал менің қымбатты оқырмандарым, мен білем, шындап сұрасаң Аллам бәрін береді. Шындап ұрыс керіссіз, негативсіз, өсек аянсыз, оның энергиясы басқа. Мен ондай нәрсе көп болып кетсе, бізде Құдай сақтасын, ертең көшемізде танк жүретін болады, төбемізден бомба түсетін болады. Зачем ондай? Соғыс керек емес, бейбітшілік керек. Алладан шын сұрасақ, бізге Аллам береді.
барлық жақсылықты береді. Мен соны білемін. Сосын кешеден бері негативтерді көп оқып отырым осы жаңағы менің эфирларымнан кейін. Маған тиіспендер, менің жүрегім ақ, менің ниетім таза. Мен жаңағыдай өзіме болған затты өзгеге де болсын деп жүрген адаммын. Маған тиісіп неткенше өздеріңіз қайта менмен бірге тұрып, менің айтқандарым жасаңыздар. Бұның бәрі орындалады. Бұл техникалардың бәрі дұрыс. Сондықтан мен ол артым таза, алдым таза. Мен енді алдым таза деп қатты айтып кеттім. Артым таза. Мен адамдардың бетіне тіке қарайтын адаммын. Ешқандай бір бүлдірген ештеңкем жоқ. Ешқандай секта, мекта, ештеңке жоқ. Бұл таза психологиялық, бүкіл ғалымдардың зерттеген, адам миын зерттеген сондай бір техникалар және өзімнің өміріме зерттеген. Мен де 20 жыл зерттегеннен кейін айтуға менде қандай право бар деп айтамын. Құқық бар деп ойлаймын. Алты баланың анасы ретінде, қазақ әйелі ретінде өзімнің 25-тегі сіңілеріме, 30-дағы сіңілеріме шаршап отқан, қиналып отқан құқығым бар деп ойлаймын. Так что айтып атқан басқа әйелдер, мені блоктаңыздар да вообще кетіп қалыңыздаршы, барып өздеріңіз ауыра беріңіздер, өздеріңіз білмеймін, Құдай кешірсін өйтіп айтқаныма. Мынандай ауруда сен немеге жарпаңдап шыға бересің? Мынандай енді өлейік па бәріміз? Мен өлгім келмейді. Мен әкем өлгенде өлген жоқпын. Мен өмір сүргім келеді. Маған ұнайды өмір сүрген. Ол енді мен күнә деп ойламаймын. Біреу ауырып жатса мен өмір сүремін деген. Ол закон природы. Құдай кешірсін Алла Тағала. Енді Аллам оларға шипасын берсін. Аллам ауырып, өзім де ауырып тұрдым. Бүкіл балашағам мен ауырып тұрдым. Әлі де ол Құдай сақтасын қайталанады деп қақсап жатқан адам көп. Так что мен де ешқандай тілімнен нетпей ақ қояйын, жазықты болмай ақ қояйын. Тұрайық қыздар. Ауруды прям сілкініп, бағанағы нәрсенің бәрін сілкініп тастап, өмір сүрейік. Өмір бізді күтіп тұр. Алла бізді кәдімгідей осы өмірді сүріңдер деп берді. Мына ағаштар, өсімдік айнала бәрі өсіп жатыр. Өсуіміз керек. Мен қатты сөйлеп кеттім ғой деймін. Кешірім сұраймын. Давайте күнделікті өздеріңіздің осы техникаларыңыздың бәрін жасаңыздар. Бүгінгі айтқан нәрсенің бәрін орындаңыздар. Мен сіздермен біргемін. Менімен бірге боламын десеңіздер, все, кеттік. Бай боламыз, бақытты боламыз. Және денсаулығымыз мықты болады.